Осы 11 Б-ға кірсең болды, миың тынығып, рахатталып шығасың. А чё, апай, тынығып шығатындай 11 Б массаж жасап беріп жүр ма, не? Саламатсыз ба, апай, бор бар ма артық? А чё, бор сатып алатын ақшаларың жоқ па, не? Или класс болып 10 теңгеден жинап берейік па? Апай, мен де барып келейінші туалетке. Бар, барып кел. Апай, мен де барып келейінші. Бәрілеріңе не болған? Болмаса, апай, сабақ туалетке барып өте салайық та. Big booty bitch ain't little booty bitch. It's a hot girl summer now. Айжан, звонокта шығасың ғой. Ох, бля. Шықпай ақ қой, Айжан. А чё, классқа новыйдан қыз келген ба, не? Мен мұғаліммін. А, мұғалімдердің қызда екен, денесі мұздай екен дейсің ғой. Азеке, келші чайға, кел, отыр, чай ішеміз. Кел, отыр. О, орындықтарың жұмсақ екен. О, ойбай, ойбай, ренжімеші, Азеке. Сонымен, сабақ айтады. Жанабай, тұр, дайынсың ба? Апай, мен дайын емеспін. Неге дайын емес? Апай, кеше үйде бір жағдай болып қалды. Не жағдай болып қалды? Кеше папа ішіп келді да, маманы ұрды. Сөйтті де, маманың көзі көгеріп қалды. Ондайды айтпайды мектепте. Сөйтті де, бәрі бір бірін кітаппен лақтырды ба. Темекі. Ей, Жанабай! Қалжыңдап отырмын ғой, апай. Ей, Ғаби, неге мынандай жаттығу істеп жатырсың? Бір айдан кейін үйленетін едім просто. А, әйелің кән?